Таныстыру кезеңінде келіндер әдеттегідей өзі жайлы өлеңмен айтты. Мұндай бастамадан мезі болған көрермен басқасынан ерекшелене білген Күнсұлу келіннің өнерін жоғары бағалады. Келушілер көп ұлттың ортасында орамал тағып, ұлттық киіммен бұрала билеп, өнер арқылы өзін танытқан қатысушыдан қошеметін аяған жоқ. Қара шаңырақта ата-енесімен бірге тұратын үш баланың анасы табалдырық аттап келін атанғанына 8 жыл болған. Ана бір қолмен әлемді тербетсе, бір қолмен бесікті тербетеді демекші, осы қазақтың ұлттық ғұрыптарын, ерекшеліктерін көрсету болды. Инабатты, ибалы, көркем мінезін көрсету мақсатым болды. Отбасында әйелдің басты қаруы ақылдан кейінгі оқтауын сайлап дайын тұрған келіндер енді қамыр жаюдан сынға түсті. Сырттай қарағанда өздеріне өте сенімді көрінгендермен бұл сынақта да шалыс басқандар бар. Кейбірі қатты қобалжығаннан болар жаймасы жабысып, қазылар алқасына жақпай қалды. Ал пысықтығымен сайыстан сүрінбей өткендердің жұмысын ең қатал сарапшылар сынады. Бір шаңырақты шаттыққа бөлеп отырған келіндер сайысы әрмен қарай үй тапсырмасымен жалғасты. Бұл жолы қатысушылар өз қолымен жасаған ұлттық тағамдарын таныстырып, дәм татқызды. Байқаудың басты талабы кемі 5 жыл келіндік тәжірибесі барлар ғана жарысқа қатыстырылды. Негізі 5 жыл деген аз уақыт емес. 5 жылда келіннің қандай екені белгілі болады. Себебі ол келген келін алғашында жақсы бола береді, бірақ 5 жылда оның нәтижесі шығады да. Жақсы деген аттың нәтижесі шығады. Ене деген ол екінші ана. Үйінен ол алмаған тәрбиесін осы жақтан алады. Сайыста тәжірибе жеңді. Қазақи ғұрпы мен ұлттық салты сынға түскен келіндер бәйгесінде шаңырақтағы міндетін 10 жыл абыроймен атқарып келе жатқан Бибігүл Сыбанбаева бірінші орын иеленді. Келін боп түскеніне 8 жыл болған Күнсұлу Тұрлыбекова екінші орынды жеңіп алды. Ал үшінші орынға 6 жылдық келіндік тәжірибесі бар Мөлдір Қонысбаева тұрақтады. Жанерке Құмар, Ерлан Бексайтов, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.